Ассалаумағалейкум, көрермендер! Бұл «Шаруашылыққа қажет» арнасы. Арнаның бірінші видеосы, жаңадан ашып жатырмын. Бұл арна ашылу себебі шаруашылықтарға қатысты видеолар, видеоматериалдар салатын боламын. Бұл гидропоника, гидропоника тәсілімен өсіп жатқан қара бидай, арпа, ақ бидай түрі, үш түрінен өсіріп жатырық. Соны қалай өсіреді, қалай егеді, сол туралы жақын арада видео түсіремін. Сол үшін каналға жазылып кетіп, пікір жазып кетіңіздер. Қандай сұрақтар болады, айтып кетіңіздер. Жақын арада видео түсіремін. Бұл арнаның ашылу себебі елге бар білімімізді айтып, біз де сіздермен бөлісіп, дұрыс па осы істеп жатқанымыз, сол туралы пікір алмасып отырсақ, сондай мақсатта, елге пайдамыз тисін деген мақсатта видео түсірейін деп жатырмын. Алғашқы видеом болып табылады. Көреміз қалай ұқсайтын. Видео түсіріп бірінші рет басталып жатырмын. Қызықты видеолар сүт өнім туралы, ет өнім туралы, жалпы қожалық шаруашылығына қатысты видео материалдар салатын боламын. Сол үшін каналға жазылып кетіңіздер. Каналды қолдап, қазақ контентін қолдап кетіңіздер. Сол үшін рахмет айтамын.